Ağıppak, ınak ütütten oğullu but utak bolar. Inak ütte deley bolan, bılır bılır gattan cadıgın da saha. Bu kuyas ot kemiger utak oğustan iher kemlerde. Ol dehim bolu, kün büyüğüne diyeri otumlanan ağıppak büt. Kelle, anıturan eme dağını mökkürü üsketere bar bolla. Bu kimlerge diyeri ağıppakı kim harastan jetiger oğurur sürüketer utak çepdigidder utak bıhıtınan jiyaksın oğustan ihen kelle. Kendiki kimine siyas tır tereltiler mağınlarga atıgı taharallar. Onna bel bu biznes bıhıtınan emeye köstür bolla. Ebegettin kalbit utak bıtın süter bekke anıgıyağa ilce geldim. Olar yari. Olar yari ahara saydın ebite du, ebiter kartçıga karanaran diyen ebite du, ağıppak ehillerin atılların babuğa tertler bollu bu. Bu ağıppak pula mükür gün bugün sakız bildi cekergen pula bar bolukta onun bir hige öbügeler bütün tümlanan kelbet törüt aspıt aydanı tırdıytın törüte tuğukkanı. Bugün kepsiyge barı gittin kepsiyler gittin arabıt studiya nömer bet olar ibat 42 tutağız 9 sette onna basakıt nömer ağız 914 279 sürbekke 612. Bugün teme bütün ağıppakten atan. Bugün bu. Жоонна студияга келбит элжеттер бүтүн көрсөбүт. Ол курдук Наталья Кимовна Кайдалова, Асвел технологиятын республикадагы кенен салаячтын сол биячы өтөгөнүн. Наталья Александровна Абоева, Жугускайдагы ТК Хайстыбатын научный ченчер институтунун микробтак препараттары оңорур лабораториятын үрдүкү научный үлөйтө. Өтөгөнүн. Николай Васильевич Атласов, шеф-повар Сахаонна Артика кухнятын Бреншева. Өтөгөнүн. Валерий Саевич Слепцов Тунах, Сахар Республикетин сылгыттарын союуга обществоны терилтте берсетер. Үдөгөнүн. Сергей Августович Сүлске Сахар Республикетин обществоны палататын техаһистыбатын агропромышленный комплекс онны бейни салыйны хамыйетин берсетер. Үдөгөнүн. Үдөгөнүн. Онны Александр Павлович Атласов Ил Түмен ТСРГР онны аграрны политикага сес комитетин берсетер. Үдөгөнүн. Да, агай хонуктагыттан беттек бүппак тен биге төрөт аспытын Tula kepseti elbette, tabi parti takipine tuta bir hikaye bugeler bit utaktara, kim büyüğe diye otumdan kel bit astara diye ne diyebit, diye onna urkuga tengne takka belirgin bir parti ne diyebil, eder galı bortu bol. Bir baga tengniller diye ne teller, onu ton etinlik aydan teri tabu bütün hikaye, daha etinlik etiye diyebit diye ne, hanalar bütün etiye kara. Çera basan turun Nikolay, Valeri Savişe itahalık. Tan, işte min öde bilbine, min saha atörüt, ahın kımıhın bu tuhunan diyen, bu kımıs diyen, utağı sayınırığın diyen, ton bu aydar bütüm dağını, propagandist bıhıtınan lülebtüm tüm balaydı ırahtar diyene baratyaqa. Kımı? Kımıs diyen. Aha, onu trombullana, Bu bilgin bu kur bolla. Ağıppak diyen kımıs bolbatak. Kımıs diyen olu atın kategoriyalak, atın sırıyottan oğullar, teknologiyalak, utak bolar. Törüt derik büt. Bu sakalar diyenin, bu ağıppak inine kımıhı oğruğunu hağala bittira. İsturiyetin tarayır bollaqa. Ağıppak diyen ete kendike bu ödüydü diyenin. Onu trombullan ete ettin. Bu ağıppak tuğu aydanı taharda diyen, deti orunna. Toğu diye, toğu dağınam, kılıbıra bu kımıska uafsay Rusiyaga teknologiskay instruksiya, tekniskay ısluvya, to gos diyen hep diye, bar. Ete oluqtumuta rahatta türükü hep diye. Ondan bu ağıppak ettim diye, ete kendiki üsken kelle sağalarga, bir paktin. İtiki niye bu bollana tuh? Ağın sılır gadiri управление прерывающей промышленности ден. Мен эти система лябе кевин. Ол ол терилтте ата суак болган турат билген. Эн ичет эзинен наха дириң эмекке кепс тек петре онтон кирен ек пе пула дехеп. Эн эттин айданы тердер төрөтө чогонор унак ден. Урнак. Тогод ди. Биги аргы бүгүтүнөн итердер так бүгүтүнөн билинер бит септе. Тер технологтор бетен. Бир пахтен опсаянан эти мучалы тех кисломолочный продукт ден. Эп кени була на технический регламентга бу кисломолочный продуктунан чапчы сурулдажар. Кени кандак даганы ол аргыга сыгына хок токтаганы кенине үксе молочный
молочный брожение ди. Ото буланны спиртовое брожение ди, нақ болдағына жол аркага сығыннақ болуын сөп, онтан бейіне молочный брожение, именно молочный кислый бактерияларынан, онны специальный лефлизированный дрожжи ден балыр сөп, ол закаваскатынан оңғылы бұд бірпақ болыр. Олата бұл әкене арғыты дағаны, спирді дағаны хоқ болып. Кене бәйтін түрін састабын нүкте. Ота білеген кен бағар, тұғы бағар, әбен сөп түй әбетер ете барыта микроб, ете барыта бактерия бұт енді кетердірді. Ота мен ғана бар болдағын әте пропорциятын ең сұйға қайылларыттан тақсын өпте ғаныын. Қолы бұр ете күміс ғостығар бар де. Лакты бактериялар болдағына 1 миллилитрға 10 миллионтен білісір оға бітергер, 10 миллионтен әтчігі оқ болуқ тақтен. Онтан қолы бұр ол дрожжи табылдағына 100 тұхын жаттан әтчігі оқ болуқ тақтен. Олата пропорцияты кдеті лакты бактериялар кеннері 100 жаны примерді, онтан қолы бұр дрожжитын кені 1 деп күндік болуқ тақ. Оны бағыр дрожатын ен әлбаққыналары болу. Олата болдағына кенілер технологиятығар, оңырғытын технологиятығар туар кәрлі бар Анан күту бол батақ болуды? Тоғады тақына қолы бұр лакты бактерияларын молочына кислай біржейнен ғарып болақтар еде. Онтан дрожжы болағына тұх, спиртовой. Теникалы сөйшен, аз үлдері жер кейі бұғынан күрді қына бұл бұлпаға білеген қайда қына өте? Аз күрді көріп өтті, оны етер дұрда күрді көріп өтті? Де білейін, гастрономистка карта Россия деңгі бұл осайынан Россия. Бүйе әп бәвіт тұспа гастрономистке дөйді болуқ тапытын, ол кема үйрігі жөпті. Оны бұлағына бұл мөлінің кейіл орар арас националистер бағылар, бұл құтығым ораттын, үлім орадылы, мөлінің үрәқ көл. Оны олар националистерге бары олықтақ астақтар, оны националист астырдақтар. Ол бұғыр қолыры бұрпақ бар. Мен олды көптің бұлағына бірген бүйе наоборот сүргітемі де сүргітемі тағара атық тақпыз. Оны бұртын документуқ бұдыңнады. Ол тұғыр бірген күшкі үлеләмет, қолыры бұл бүйе националіне дөйді республика өте бұлапытын. Ол бүйе аспыт күтірі бар болық тақынды. Ол аспыттар бұрпақ әме күміз, әме әте тұққа жылыр. Күліші ой астарға жылыр. Бар болық тақты. Обязательно. Общество қайда қылынары сірге әлгі сөйші, де оның әнді бейі қайда қойды түрілігі дек тақпы дейді? Деді, конечно, кәпсәнерге ейттаққа қайылы. Бұл юбилейдерге, байбаларға дөн сөбілән ер, бұрпақ, бұрпақ. Оны құрақтар тәлдер, де бұл күдік төбір тағысты бұлғақты. Оны тұн технологиятын көхи тағыстағына, конечно, туақтағы қырадыстағына тақар бұлғақ, брожение бар дейді. Оны тұрғана ол 40 қырады әрдетағына уже етілдер ұтақ күнді болында қады. Ол еген білейін, мәне ғана бар қай қанады ол. Етеп көтелдер стандарт оған барын, әбетер ол алкоголнегі келдері қоды, әбетер без алкоголнегі. О, атылырға, конечно, табыға болы. Ол бұрайтын қырады стақ дейір болақ бұдына. Отын қырады ғылық болғаны, опсай атылға батақ қақта. Ол үтші болыр? Ол үтші болыр, мәне ғана ғана атағы. Дәрі депутаттар әнін әлсан палайыз, қайда құлілігін ұлғы түйі, онына бастан ұттың ғыру етін тоға тап көтден депутаттар болақтыр әйтші. Тұба аспытта пленарының мұне қоттың еті вопрос тұрды. Тұрқтен, жон, әтелі бүтін көрдік, саңыңыз тұр әтелі бүтін көрдік, жон бұқ күйер, ғыппақ оны кімізден. Тұстығына Оны тұғықтен қанның бары оңғылдар продукция те ұсылуе ден бар. Өтті білеген, әте тұғық добровольна қаз бейді производитель қолуреті бұйтпақ те ұсылуетін оңғырар. Оны тұғықтен Роспатын зорғы да тұғық тұр. Санэпидстанция. Росстандарт. Росстандарт. Қаян баран кеноттан атыға тағарар бұлады. Оны тұғық те ұсылуе кәйетіттен болуын сөп ден прос еті сабағалағын. Атағы дәке ұсылуы бұғытынан тоқ бар үддевілі тұтыстақы жөй бұлла бұлпақты. Дегенін ас бұлла, ұру тұрғаттан аған кәтбіт ас бұлла. Тоқ бар сағатына шайынтың бартын тұтуған оңыр докторына. Ача білеген бұлққа дейін болбаққа үддевілге әптібе әрген оңыр оққа дейін? Оны болуқтақ.
Sebep bir hafta kırıcı kıtı her diyen bollu. Bu tüyü mekbetiyer kol boğukka istemi tüdük eğenen. Alo. Sebep tümü büyüpah diyen bu proğuda ayı bir kıtı her diyeri yerge ahlanlı. Dere. Bir hafta var otta çörü tasfut bollu adı. Sebep tümüne büyüpah otta da ki yetergi kurduk. Üçüne onunla bulurga kadar. Unak olsun ki İngiliz'e doktorun onurlu. Onunla olanı surat devirler, onunla yüklenir, onunla atarşı bu onunla ben kadak kratik hakkı bir gün yüklenirken amtanıttan kuramın. Onunla bir de çoğunu buraya kasmutu kurulmaz. Sınav halde gönlük bu pakpunun yiyen bitirmek oladı o kaçaktı. Arıgöğü kirli yaktırına. İkini bana sağlıkla vardı o. Kanlı göre ipi bari isap o arıgı kutan du kayandı kıranı stağı olan putuvarında bülpık ayaçta bir burayı bu terip soğukullardı. Hatta anı bozanda gayıga çivet sakına bir türlü kıvarın dedektiğinde kederer anlam duyum bot. Onu bu bülpık ayaçta dönünce bülpık tutupundan kıdırdıklarına anı bu haka kota gayı ne ulakan istiratlarına kendi premiyenle indirmek gibi edilen du kayı hatırlar. Çünkü yıldızın bir belediye çıkı vardı. Kimler o sınır vatastırı da korkun bota gönül döter üretir üzerini yüklük taktırma. Onu bir yerlere de arıgı ötü tutup okuduk çıkırlar hem de oğlar. İki bu ipağı o sınır Nurot ahın buyurduğundan Tuhka eskülüceğini buyurduğundan kendilerine yıkı vardı onlar. Tehanaa mütüldü de gittu. Mahtalar yankal bükker. Bastıgı kürötçü sınağını bükker. Tehe hülyağı dinle. Это мен эти эсе халгымда. Мен хылай бур корыты гыр. Олох кыттабын. Бәнем курду хан. Кымыз оңрубун. Оны бу куйман бу куба халысты. Я бу куян ай келлер. Аны турм булланы гыгын нене мэрия администратор муньяк дилер. Кайдак бир ани гыта бит. Оны очотулар. Эти полициялар Polisiyalar da oturma kastı da ettim. Onun ola oturur ağızda getirdiler. Bu bir paktan, o bir paka atırvleni buluşuyor. Kajlı raz diye. İti oturma kurdular diye. Tabiyem de kören turabın. Amtahiyen de turabın. İti bari ipi bari yaptın. Bir harbar tiydim. Bir paktırın. İtiden salgıqpıt. Bilgen imet oktobuğa var abud. Kündük araçlar bir tolkenli kapsi bir tolkenli kapsi bir tolkenli kapsi bir Беги бары билебит ил түмәнсез комитетин муннягар бу бырпах итердер утак быгытынан билене кадән вопрос көтөгөлү бите ол кенне Джон Сергей санатеми кайдысты этергалы өйөтчү да бар утарсачы да бар боллам бырпах бит мәккөрүн тугунан бүгүн эгени баргытын кепсетиге түргүлү эгин арабыт агыс 914 219 сүрбекке 612 басап бит номер этен студияга номер түрдөнүккө тутагыс 90 сетте угуй кабырык бит иннине биги көрөчү бит этитигер сетерен Валерий Савишен эртен испитин дежокускай Hıhığın inine münnek bolar diyen. Onunla polisiyalar bu... Açıot onur olurlar. Onunla beyim karapkının körün, ayakpına namtağıyan, kırdik tağını de bu arıgılağ diyen, haqıl getibin. Getibi tör takar utak diyen. De bilir canımı mi buru olan turullar. Onun bu lomanını kepti. Olsay öydü bül bu ararıkın adı. Beye bırpağı haqalar kıcık bopapot hep diye. No bırpağ çıktır elbaktar. O zaman kefseti bileyin Конкретно ипы Борисов тул айдан болла хеп ди. Оно кини эти актыбыттарын курду хеп ди. Бу бырпах олох градыга гуах, бу ого аймах кырдыастар бары иер утактыры булухта. Кини аргыта гуах, градыга гуах утактен болур өйдө бил хеп ди. Оно ипы Борисовтар мен бачча тевин өстүй бетиндер хеп ди. Оно кырдыктан кеп утамак багай. Мен эрее көрдүк кейбин Бырпағы көрін тұрын, бұл күміғы көрін тұрын бұрпақ дейілдер. Мен әрейі көрбік көйімен дейтінде бұққұр бұға болды. Оның бұлланы бобылдыран әді. Бұл ипі бар есі бұрпаға. Та бұрпақ жеттер әлбәқтер атыттар тұн атыттарға үйрек болу дейіңі. Әпті білген да бұрпақ ипі бар есі атылана тұр. Олық әпті. Оның бұл депутаттарды жүлдер еркейді. Бұл кені бұрпаға қырадыстақ дейін. Бір беркені бар бұт.
Onu biline okurduk, sakahıkı hurayalıdır. Tam kahıta ağabın, onun bulunan manlıkken hurayalıdır. Bu, kayda bu, gızıdar sivinde bir bir gelir, analizdir terilte, tümü gün itaib etken, olaq bu, kanada bakma deyilir. Ola da bir bir gelir öyle vardı da. Berivekilir ve barbıttır epalar, epoktarın, burpaktarın. Bege, zayafka bağıtından ağılanlar analizke bir tutar bittire. Bir tarihte bittiger, ispitatiyonu laboratoriya var. O ispitatiyonu laboratoriya bittir, bege, Rusya'ya akreditasyonu bittir naspıda. Ola da toq bar, devilge bardır bittir, ona nezavisimay den laboratoriya bolar. O bege analizke ağıl bittirin tümüger, bege analizden barımmıd. Kineğe tuga... Спирдин содержанияты 5 бирген болбуда. Ото бу 40 градустак пивадан нер боллага ди. 40 градустак пивага. Онны оно тагандан дурохатын состава 2 төгүлхан ди. Сеп ол хим боллаганда ди спиртовое брожение барар ди. Чапчу ол онткотун тохулур. Ол лактоза болбуда. Сеп ол молочное брожение болбуда, спиртовое брожение ди. Сахары. Хеп холобара манны мерарык бутын нада молочное кислое брожение ден биги кислород бар боллагына бидере онны брожение барар. Сеп ол инте бурпа коңгорлору көр отур отур ытыялар ди. Ыты дактырына кислород таксан кини молочное брожение барар. Сеп онтон спиртовое брожение ден боллагына төтүрүтүн кини салгына хок кем турар кемигер дурохата спиртовое брожение нагалан кирен барар. Салгына кулукта холобара. Ол ген биле биги огар такпытына элер битинин бурпактарын оңорон баранлар марланын хабалдыр ди. Салгында болгон ген агас калдыралар. Сеп олата боллагына бие кайты промышленный өттүгөр кинде таксар боллагына каятыр дагыны кине стандарттыгар чопчоланык так срок хранини. Эп тэ биремега кине бу тугун тутан турар иди. Бу өптө кине хадде билдирин. Беге бу бере битигер Ипы Борисовтерин билен турганга эмиеттен кепсетер битер ыңра сатабы пыт кымай кеген батын мыттары келбеп биттен болбута ол да болор оттун бүгүн беге бу темени кепсетебиз салгы бу бир пакпы кайдак болоктагы ток нормативтерге беге биттер гына аңроллукта айтына технология та кайдак айтат беге көрөчү кетти эфирге тахарабыт эстебит өтөк эхана алло алло өтөк эхана дараба эстебит Bu tuğda ipaktoğunun birini kırılır mı koradılıklara da yol talışı koptu. Neti bu ipağa kolor babuakka gendiğine kime aşılık sıyı sıyı tuak bula tırır. Onun tüm dini oğla bütüye detekin ras soğurukta kalbet energetik imle onu tuak da karsa bak. Atılad atılad olanlar. Bir onlar getiriyor bir tasbıtın bu ipağalarına. Devoktorları. Hadi bu müdenleri gemin hatahına bak. Etirgenle Николаевич, ты тридцать лет побывал. Он эти комиссии, он был партнер доктора Букуяха там мать, эти комиссии не видит она. Там был помолвлен, кинна, кинь, твор вообще, какие условия вар было. Так холобур, кинна бедеры, дорогану, кута-кута, доктора тасра хайда барар арга болар болар. Нар билин тамасын паста каламнар, көнерам баранда дорогану бракса хата брага болар. Ити, кадик, Konkurensiye bu hala aktiyanıyım. Aslında kim kaya kadar ki Vladimir Sabanov soru bu da vardı. Onu kim ne adı tutuğuna zorga alanlar o bir bir butikaları kim ne adı bir tere tuhafta avutlara gün bildi ver. Barta hadere horyan onur okurdu körü minitini. Barta onur açıkta tutuluk da. Arıgı onun bakat da. Eğer Kim bağırır onur diye. Bu bağırır. Bu hasta yetini gidecek bağır yakın adı. Bu arıya bu pahada tekin mesela. Söp. Maktal Renkel Bikir etinle gost tem bar diye bitti. Bu kımıska. Çoğlan kımıska bar, gost, otton, bir paka hoğ. Hoğ. İti tuğ var diye. Mine marin eten ahar bütüm. Bıstan hal bütü. İti urut ağı onun sılırga управление перерабатывающей промышленности дем бар. Бе ол систематер біле атақ бітті. Оны бұллана, ол бұлла суақ болан қалан тұрыр. Енің алын бұллана, бе бередіктені ғостыры оңырыр, технический условиялары оңырыр, условия суақ болан қалан тұрыр. Бұл түмігір. Бұл салаятшылар дегенен онтан қалғықта әтілер. Де біліне сөй бұппары бұл батақ. Ите атын ме сурат ден келе, ымдан ден келеға, оның бұлла бі білім бұлықта әді бі дейіне. Бұл кейіннәмет
gos tekniske standart onruhtak tep diye. Ya kımızka bar. Otom bu bir pak peter huak. Yol kim taptağıtna nep. Onu katam mat iti bu bulak hep diye. İti atıga taksarı vapşi bu bullar. Onun bullarına tüm seriten bir specialistler bulur bu pehitnan. Ne etnik baharı seriti ületin ıhtan ülene ağlık pıtınladı. Bu kinden standartizasyonu teriyen onur hep diye. Onu ol kaz bir de gıl taptağıtna onur bütün. Otomna hüdde kutallah. Vapşi bu ağlık bir robotkata, особенно үт бир ботката. Үдде кутуллагыз булар. Мен шай эбен итеп, бортуна улун оңрун түсөт. Эти бир пахыт айдагана ацет уксусной кислота денескүш. Ацетон это отравляющее вещество. Дяди Олеген эти полициялар сөп качтулар. Алла хайда кутуллак эти үскен тахар, утак эп ди. Онун буллана өргөмөтүнөр. Ота хайда билебит лаборатория. Улак сыйат. Лаборатория тохок. Hadi birlikte. Ota laboratuvar. Sırık, sırık hranenie diye mi bakta? Barta var ul. Çünkü onun hep de tutustanı, ondan sonra onu sırıktan da kimin var bu? Sırıktan da kimin var? Başka. Diye onur bu bunda. Diye onur ko ben yer bulan ya. İgal ay bedi tutus para resepta. Restoran ay bedi tutus para resepta. Atılır bu lakna olu o tuvu bulukta. Atak diğinin itüle halında diye. İki dönünce on toz, iki dönünce yüzbe, iki dönünce yüzbe bir sıldır gibi ayaklarda. Tıkhayesinin ministresi de göz zadane biren bu İngilizcalar itiştambaların oran tururlar. İmene Kımızkine. Pervüye. Respublika Amıstan ştambalar tört ştam. Laktobacil. Nömerderinden barar onu tördüs kimete molochni drojji den. Etinen zakvaskın oran bilgin men biler binen bu sakahirigar üst terilte İngilizcalardan itiştambalarından zakvaskın olan bilin bekimihin oran olur. Sevite sağlağın. Bilim bulan iki setavından barıkta eti bu kepçeti olur, bu bıpak bıtkeni gari metinlik je ştammaları onu, ну, zakvaskaları oran tuttu. Barışı toknadı. Bilgin bir heka narodun medetam, kas bir dil beton olur da. Onu eti eti bir patta halı. Olura. Ge usluviye, ştam, bar bulukta. Ben bula toktan tarnım. Opsanın bu büyünki ha de bir bastıkı region bulduysa bu nasınane, bu bilimete kalledi. Hep kak mısın anneye sep? İpi bu resim kaçırmayın bu hıbı edip mi var onu sep? Bu propagandalan bu mandık uzı ağı bırpak partiyen tahardağı de. Bilin uzı kas mağazını uru bir hoğutak bırpak turu bollağına bilin uzı 5-6 bırpak kiyaka buna bu bar bar bollu. O tütör ulaşan mahtanabı bollağı de. Atak bula mandık ilan kurduğuna bir şey bu bırpak kımız tirörü bollağı bu etik kere pozisi. Anı ıstırganinavı var, indigirkavı var. Etik barata da kumonu olur olur. Kolora bu bir ulaşan canları koşar bu Soçi'ye varan geldim. Hep bu toka Simirni Молодежный Форум. Строганины тарбатлар тоотурга документа хок. Тогода кини сикай балык тен көтөрүлдү. Бир колора да кастып бир сака хериер бу хогото регион бир тымдыдан ах бу харабыт дейт. Минус бехен минус 60 градус кас бордон үчүн өндүр дейт. Дезинфекция. Дезинфекция ток бар кеха кога микробелер дейт. Дашы уже үлөлек кайп ал Строганина сылгыттан, бырттан, оңрубут те, балыктан. Ол уже каябыт. Ол теманы була тахара неме документтан кели оңдоктун бидер бу национальный бирлик сайдыркык такт. Сен бека тинне септибеннер риты бар дим болду. Кырычыны холбокка истебит итөк эхеде. Алло. Алло. Дыраба багыс тахнагын эт. А, отун эфирге кабада кабада. Дагыстын эфирге баргын. А, Dera, bravolur. Bravo ha. İstebit. Meti Nikolay Atlasov oluq toq hepkader demin öyübün. Aha, no toq. Короче, bir bevit produkta budun ne hayınların elbetinlerin patenna niginden elbetinlerin haydan yeqtinna da. Ni babalar da budun da qanda hayda yeqtirdi. Haqa haqanı hilden onu kudduk olan taqardi. Manı babalqa nadı, onu babalqa nadı. Babalqa navurut Тох перехана да вроде возможность холора бырпак градустах бар болдым бырпак грады ок бар болдым бырпак камны гара бар болдым камны грам тамнак бар болдым онду хайтты баран жок онду сен бир арги хер ки хин бир идирен колучон бар арги хин бир онду ер о бу бырпак градуста бырпак лучше хага кейдестин ол хору тамдан мустаптан калбит бокканы жекта холор ол бокканы ием барына жондор ну кван энергетика анау тенделер онтон бырпак астак бирне болан ол атын энергетика Kiye kadar giren etler.
Мені не тек марын. Ола бар. Хая. Итинне эден тек кыпман. Тэп тэгэ ити. Ити манны кепти. Мені сөдө катылыбын. Бу бир пагы би бу улрачылар вообще бу попут тепти. Но, блин, кепсити темата ипы барисап. Ата ну бу бухадетин дейн. Ону бу бухадим. Мен тогы кене бу мохкадире. Аргылаг улунун ола нуарталар бар булуулага дейн. Сөдөгөлө тепти. Технический условия кине условияга питтевет. Бу кепсетлер ди. Алкоголлах ди. 5 градус. Алкогольный утак кисер. Сөп биге салгы кепстек пе кенде көрөчлөр бик кылгас токтолго барабыт. Онтон эми ханалар кетин, атилер кетин, хурен атени харин бехинин бир болот. Сана педнадзор сахасиринагы управление тигер биха бахарбыттарынан кымыска ГОСТ олабетер сударыства стандартта астандар бир калыба олоктомута оттон кыбыхан уруга онан кытанах иддебил бар. Оттон бир пака хайдагай. Оны бу нина көрөчлөр биддетелеринен биги бир пагы бабуну токтоту бумокка олонулар аргылакты болун талы бар болого ден. Оттон осенин бу бир пагы итирдер утак быгытынан оңороллора кайдагай ден итиге атенжон тоханалактарын кылгыс итикке көрөкка. Да бир пага итирдер утакка тегнир хайдагай надо да онно того. Мен сүйгөн толгон жон яктан шап болду. Оголор бар спесинде. Аны бир сакалар насаны утак болду. Надо бу жан итирдер. Эп кому голуп болгону итирди утак ба. Я считаю, что к алкоголю приравнивать не надо. Это, ну, нормальный народный напиток. Анан Эти дергенем у доктора, конечно, ну полу, а на бирпах тухпатта. А рыют на ноголарде. Олиген эти дер тухпат, бет. Если есть содержание такого же, как алкогольного напитка, то стоит. Можно, конечно, там крадыга бар была. Бирпах, потому что кисломолочные продукты. Даже кефир бар. Там имбирь градусов. Ну, я думаю, нет, потому что, ну, бырпах, он как бы, ну, не должен быть таким, по идее. Этот, ну, как-то неправильно, как-то повышать. И так, как бы, алкоголя много в России, тем более в Якутии, да, еще больше делать зачем. Это мы когда варшим, надо было делать. Кемники беремя, это бырпахтара, бахтах паэнки. Это Борисовкин особенно. А так жиңер ул хатан жиңер то кирсе хуктаты булла уркуда. Тоо кирсе хуктаты. Утан саха туда булла хадыга булла чи бейбит. Бир таспыт. Хорохта ата бу пахта итер деллер ба. Аны та хадарыгынан итер багынан орда хатта шүй булды да. Тон итер тро такка каякка хатта ниякка хатта булла чи. Ана тоо. Бул ханера жонго көгүндөнөрө болу. Оголор көгүндөн бак яны. Ата тоо бу тагне хат кеханы гэдэг. Көнөр көнөр утак болдой ди ол эн яны. Бу пар диннатын оглу бу пар шөй бу пар ба дигене. Ата на ол би энер өксүн дуру хала ине оро бар бу ла. Аргы бу бала. Би хем барага ки брашка бу ата на. Ата на мине сонда карадыста бу. Ата на ол хим би вассилдер били сертификация янда. Карадыны бир векелен хаян барын тутсук тахта. Бұраш бұғыды кейін бір сағаны ем ба, ұйықтар көтті кейі ба, әлірді бұпақ ем ба. Арғаларын ем бе әсілі бұл. Бұны бір әдәкті әдәқтір нәрі ба, или мүйсілі дәқі тіребі өне жересі бар дағына егі бұдыр. 0 градуса ба, ауы отақ олы бұра әдсе. Оны қолы, оны қоң олы бұпақ арғы отақ ба. Порох бұпақтыр, конечно, оны отақа тәңіне ехтірін ба. Но, әдер үтчек қоғыларға көңілләмәт. Ухан жан, конечно, кір меру яқтырын. Ишіл әнчіл бәп бұл аңын, бұлсы кралы сақ бұл. Осан кепірің кралы сақ бұлықты. Аха, тәңнер нада? Аха, тоғу? Онтан, наға көңілік атылан әрде. Арас мұға хынға бар тұр, оны қырқы оғылар ең атын оланлар болма әді, осқол оғылар. Оны кенілерге ары тоқы сер тебя спят курдук. Да, я согласна со своей подружкой, что дети могут покупать беспрепятственно. Ганавар, сегодня ганивун, барбу барбу то.
как данность сильных, а надо просто надо к этому осторожно относиться. Эти города Джон Сергей Ханатин хиттибит, билен турар бу төрүт аспыт, итирдер утак боларыгар эме бары сөбелеспеттер, онна ону ме бопсолорун тек курды каналарын тилдер. Бихи билген бу бирибит инни битигер эме эпипити Натали Сандровна холугура бу хасер эме лүйен бактерия тухары бөскетерегин денди, итине өсө чеңетен бирек хара. Холугура бихи стандартын ору болак бұтына, бу бұрпаққа хайдақ бихиге ол стандартын ұруқтақ бұтай. Бу бұрпақ ұру отчы кетуге тұтуақтағы. Тол пропорциятын тут уақтақ болады. Лактобактерия тәрбек бол уақтақ. Онтон қол бұры молочный дрожжы да атчықай бол уақтақ. Эбетер болланы хорықтыр еті қол бұры білбәккелер пекарскай, пивной или винный ин дрожжылар ұттар бол уақтарын те. Оны тұ қол бұры ол документ тағыстағын онны чөк құрылда жар болар болады. Қайдақ тоғдыру ғана тұрды? Составы. Именно ол пивною, туары винны ин тұт уақтақын. Ана технология тери мен сокон бар дейді бітті? Өтінде мен жопчыланы дейтін барамын, бейі болағана екетігінші сүрбе аллаққа, об отдельных мерах по обеспечению качества и безопасности пищевой продукции ден хақайырын сокон ұлымып бұд. Ол онына бейге бір статья бұғытынан перішін национальных видов продукции ден келер бекпетсе. Ол ата бұланы бейге ол онын Бұл әтергетіне стандартизация ұңырары бұтысы, стандарттары бұт, жолқайдары бұт, қолы бұра. Бұл ол жы индигерке бұтта болуын, ол бігі өте көрер арағаны астар бұт балыр, де бәйбі түрі тас бұтса қалып астар бұт. Ол олыру барытын бігі қолы бұра бұл тоқырдық тағырыр бұтығыр. Перешін? Перешінден нормативны ағынын. Чопчолық бұтынады болады. Олата бұланы бігі бәйбіт, бұл Сақа Республика бұтығар бәйбіт, егер тұқтынықтақ, чопчолынықтақ, қанынық көрін ақалы астар, түрет астар, бұл манна керелері дейін. Ол онына бұлағына аңардас 1-2 кейіл өте бұл ұқтақ, манна бұлағына опсай, әлбақ науқы дөттттен, технологтар дөттттен, ол жа лаборатория дөттттен, производствалар үлелігінжер тәрілтелер де болуын, ол өттттен бары опсай бір түмек үлі тақсықтақ. Бачауна ол қаз бидде асқа маннык берешін жөй күрдік бар бұл ұқтақ. Бұл маны туғана бұл, маны туғанмақ біткен. Ол технический условия да қандық болады? Онтан бұлана технический условия ден, еті беге опсайынан бұл сиға қонуыр ол ғұрыр болық бұтына стандарт кеннен балыр сөп. Қас бидде ұңғылан тақсар, бұлі опсай атығы тақсар стандарттақ бұлықтақ ден. Ол құрды қолы бұра ГОСТ-ден бар. Бұл государственный стандарт ден. Оны кем бігергетер? Оны РОСТ-стандарт бігергетер. Россияға бар РОСТ-стандарт ден тәрілті бар олық. Оны бұрпақ бұтамтан кен қанттен білер еді? Оның бұлығына, оның СТО-ден бар. СТО-ден бұлығына стандарт организация еді. Ол аты бұлығына бұ тәрілті бейті ұңғырын тағарар продукцияларын, астарын, кені стандарт ұңғырыр, бейті. Ол стандарт ұңғырыр бар, кені бұлығына олық қас бейді қардығытын барытын біребекелен, бұ маннық ұңғырды дұқпытына маннық өпті бәр дейін, бұ ұңғырыр дұқпытына қанды көрі бұл анализтер ұңғырықтақпыт, ғаразы қас этап айы бұрттығыр контроллан, оның стандарттар ұңғырылыр. Бұл оның стандартқа әбі технологический инструкция ден бар болар. Ол ата қайдық ұңғырылан тақсықтаға дейін. Оны бұланы ол жа стандарт бұтығар бейқа әте технический условия ден, ТУ ден бар. Ол ТУ ден әмек ерер, стандарт бұйытынан. Ол ТУ-ны болағаны білеген Россия ғақуынынан тоқтанылар, көңілленер. Оңыран тағары тәрілтті бейте разработкылығын сөптен. Бұл технический условияны. Ол ғынан баран бұланы бұл технический условияны кене беге стандартизацияға ола ғорран кене қаятар дағаны регистрациялықтақын дегенен. Беге бұланы тәрілтілер біт ұңыралыр технический условия. Оның тұқайдарын бегерге пәттір, қанны да регистрациялы баттыр. Дегенен бұл технический условиялар барыта бұл оригинальный центр стандартизации метрологии ден бар. Ақайыр егер бейқайетсі ЦИМ ден Якутский центр стандартизации метрологии. Ол оның номыран отдел стандартизации кенелер бегерге тәқтір, оның регистрациялы нақтақ. Өтчауына атыға тақсықтақ бұрпағы кені бастан, оны кені көріктіға біпілді олар? Бастан, ғоқ кені көрбет, кені болағына документын көріш. Вот. Документын қайдық өпкен ұғылдықтың, оны сөп
сөпкен оғылы бұд, онына атын бұ технический регламентнер дендер балдар. Дегас ас оңырауынға бартығыр көріңдерінен технический регламентнер балдар. Ол онында әпті бейхті. Чапчылықыра, әте әнеппедің барты бұ стандарт оғылынағының нек болып, дөбетер білеген нетеніне күлі барға тұрырды? Білеген стандарт технический условияны тәлетілер бәлі оңыралылыр. Токон тұқайдырын кенелер регистрациялы абаттыр. Бәлері оңырауын барандар, бәлерігер олын тұқайдырыр олы құрандар, этикеткалары сығырын барандар, астан тағаралылыр. Оле не текетеген чефибе ғылла қылылы бұд сокон, ұжасының ғане бар, сокон тағысты. Ол еті тұқ, ұстат еті тұларығар конкретны перечен, маңық продуктылар, маңық керелдер, тұқ, сорап бұтты болын. Оны қас бүйде көріңге барды бар, ол технический оны ол, оның оғырын бұрын, те условияны, наука бұтық бар, сығынақ тәрелді, оғырын бұрын, стандарт күрді ғылынан бұрын, бейі прилыға айдықта құдыңдар. Оңырыр жаңғы дейді. Оңырыр жаңғы. Бұ маңын оңырыр тақты, бұ маңық состав тақ болуқ тақты. Кеге ұлық тақты. Дөнтік бұрматы регистрацияғына мұран бартыпты үлі әк егек тақ болды. Атақ, хен үлі тәйті бара тұра. Сөп жәрі күрөтші бар дейділер, істебет эфирге тақсауы дараба. Алло. Алло. Барғы бағалы істебет. Бағы Үтекенін, әне қағадда үсті көл әріген барыты әді өтің мақтал әне. Сәйіп санағын істебет бағылысты. Телевизорын бағылысты істеме, телепөйінінен кәпсе, телепөйінгір үшін дейілді. Әп, істебін, істебін табан. Алек, мен туыта әкінің, әте. Onu pahalı, onu Rusya hiti onu hep dedi, onu bıpak bıpak, bir bıpak ayıp, onun daha ola kasta bıtıkan olan israf olakıdı olara. Rusya oltuğu hap, haptınlar eti, nalivaykaları olara. Toğa hap atar et onu. Söp. Aha, renkel bir kırmaktal. De. İti kurdu kolubura bu bırpağı bu muhka diyen nahal bakkehe soru yer sep. Olganın baran itinlik kırcık normatif bar bu olara orduk diyen. İti tühük kağın kıllığı ay bir heka. Ol atı terekpit bari bit. İti marı nimi etin epipin katılık pın sep. De bu spesialistler ettiler hep diye. Tekniskay usluvya normatif bar buluqta. Sötü ol eti yapın bağırıbın. De bu bir Норманы тұтус паттап құтында. Құлыбыра бұл Ипи Борисов туғына көрсетер бейді. Бұл тұтус паттылар. Беге хаванның сұйығар, сұйығам санар үлелер жону бастан бұбұқтақ бұт. Өскөркені бәріне дәбәп болдыған. Өлі Савиш Мақтал, білген мен тұқтылға бұра бұт, ол кәнеттен көрсек бұт бейінен бергі олым. Атаммат. Олықтақ продукцияны ұңыратшылары бәрәдіктер бір инструменінің сделаны Якутии ден бренд болар. Оттын әті бір әйек еген өлелер урбанеттер баға өттінен сертификацияны ағылылар. Олы ғен кенелер продукцияларын қачыстываны оны жөндіру бәдігер құтталы суыға мәктеленен тұрыр. Оттын опсияның бұ урбанеттер ұңырын тағаратшылар әппетнестерін туғынан бүтігі мәкпетер Тін күрдің бар нормативтері, технический условияны, етеніне ұңғылылар бірабыланы тұтуған ұңғырдыққа бұ аз барыты туғалыр әрі болуқтақ. Жоны етірдер әбітер атыңа борты ұңғырыр болуқтақ. Ол тұғынан бігін әйгені мекістеге ұңғырау жәті. Урбанеттер өттілер әтті. Қолыбырайын Николай Бейінгі мен предприниматель боларын бұғытынан күрдіңіне, предприниматель әппетінің әдені бейхады өтіңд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 ің
bilendirtmen tiyatından da bu tura asa anorurdu, asa stirdu. No ol bir tehiger ol can yüre kötü darovyeta haydarın tuhur veliyekte. Ol ol canı yüre de bütün ihin betim manyalanan anton yüre kötü össe haydan yekte, ulatan yekte. Mehna var tın bara şöyle bir adet kacık ol tuğunu tutuhan, tokpar dokumanı bartın bu hakon tuğu dirin kayıkta. Ana bu karacılar bit bu vasapka horyaların korulur kördükka ipi barisa o baborgu sığa dense. Obsenan babu hayi hoq boluqta etimi erene pitredi. Bihigi bilgen anı babar hayer eme brapu soxurduk ki. Öskötün Rospotrebnadzorga toara say bulunya duyun süyü du kirbetek bulanı kini beri bir kelebet.
Ani me ettiler diye bir kihi bağır bıtıkatın beyatı kutan bağı bu polon söpken. Açıtıyor bir higi bop bop put olgunan baran kaydak bıhılaktık açıtıyor. Ödütür ile barıktak tu. Ödütür barıktak ayan da. Anıtırım bunlarını tohulan minisiyatı öyle edin. Tabin kımız durubiya tohulak diyen. Tohulandan bir ülleliği bit. Kolorum min onu gülle bitim, ülebin sağla bitim. Bu kımız diyen bu durubiyonu tuktarar diyen. Bu lichebni, celebni napitak diyen. Ondan bir bir pahalan görür bu lakbıtına. Eme bir higi bu nasınanını ağlık büt dir bu lakbıtına, üyüt ağlık. Bu men durubiye tuğulak buluktak. Devol yine etim, tuğulan, min ör hıllar gidi teknolog bıgıtını ile bitim. Onun eti standartlar, o hüddeyen tutuvar diyetim. Olayın. Onun bula tekpim var onun. Bu bir pah diyen utak. Bu nasınanını bulduğuna, durubiye tuğular buluktak. Durubiyeni tuğulur buluktak. Kiniya kanlık da atın iti gradısta indiyen sasta olukhoq buluqta hep diye. Onu ödüyokta bu predprimatel de buldun hep diye. To mine mi sam tuğru predprimatel bulbuk kevin. Onu epitnehi ılınıqta hep diye. Onu gradısta utağın orır diyen oluq. Min hana bu sokuunu kehi, bu etergılı normativi kehi, grubaydı kehi diyen bulur. Min ettim diye. Munyaqa atçot, itaqaybet bollaqıtına, tüm meriye baran polisiyalar atçotların İstin körün kumağı hurulda aydır bu vakta. Atırvaliyeni alırlar hep de. Ösü de min etevin. Eti ahibit, tohta, bıtıkka toha teber bir pahtıra eti bortu bol büt. Ösü de etevin aceton yüzgür hep de. Onun eti atırvaliyeni aydı bular. Ata khas konukka kini hayıqtağı. Standart var bu. Ol yine etkepsiyemin. Epsi de durabıt normativ standart onruk bütünün adı den. Hep de. Onun bulanı bu nasınanay utaq dir bollaqıtna hep diye bir paqloq qradığa hoq di kefirin kurduk prosok vaşa kurduk minigas aŋarda durubiyanı dolır utaq buluq taq deni de men dolan ot onun nete onu sibet bullaqtırdan nete bilbetim manık normativi tutus patten predpirmateldən ot bol joğa ot qımız bolun bir paq bolun bol joğa haddaq buluq taq qas qonuqtu qas iddu. Вот мен разработкалы тақлақтар ол бір қас күнінен ол уже градустан сахары он тоттан же соттан дарында норматив бола. Он Роспотребнадзор как раз ол бір производство кемер метен бір екеле тақла. Потребнадзор. Он хайда орын тарылларын оны бұл бір үшей ба лаборатория бар. Сонда сен тут тарандан деп екеле жақтарым бола. Сен короче бар эфирге тарды бит істеп үтек яны. Алло. Alo. İstebi droba. Bağım, bağım, bağım. Bağal ıstı, efirge dağıstın. Dağılın. Efirge dağıstın olur oğun sanır, bağal ıstı hanağın et. Alo, droba, durun. Ha, droba. Droba, durun. Esedi bir. İstebi. İki de, pretin vatetleri, karıstır, hukum var diller. Onun tonu, atın pretin vatetleri, karıstır, bu, dün ayırı han, onur, dünleri, toğı veri vekile vekili. Baran bu kaddak oğrulların kaddak ayıbının meyana var beri bekliyim nada tevalla. Onun oğlu bura bir şey. Sanır sanır. Onu digine, digine. Evet, hangarınız bahar usta. Digine beri bekleyen kayadık fırına doğru bağır tavuğun takıydı. Antisanet yürüye baba. Yok baba, ben bir kere acıdım. Hastalıklar baba toktu. Mas boş kızın hulbata taravat da kurdu. Ürü düzgüyle uğrar. Onu kayıkka verdi oğlu. Onu ki karamıktır bileyim sorma cenneti buldular. Yiyen mi? Gönlüm ya tavara körbette. Toktan uğda kara uğulge. Tugun huyan taran astırları evde oğlu. Kişi sanatı körbette. Söp kaderi. Эти рукотвер Роспотребнадзор ден хас улус ай бар ди. Билген ол бир олар укрупняй да өткөндөр, кырылгыстарга билен топсабылды өттөр. Улахан улустарга. Олен рукотвер хала барсын бир векелдер. Клеп аттагынын ден, ток бар производство, этоңго хутун халбагы болдун. Туу бар тен бир векелдер. Билен онду кок. Билен ол бир бир векел жакын баада хандар атын атын улус көй деп. Ай, кете бетти. Бартын бир векел атты токта хайды бап. Билген не ичче билим үрөт кени көлдөр хук болу практик. Вот, онда колура тутуу сөнөр көрөт. Колура технологиядан тутугалар да окту.
İde tuğun sanitarnay, sanitarnay normadan. Onunla заявление gibi bir yerlerde de bir vekka var ara, tağı tağı. Atak toqla, peki masinleri nuburot kümüşkür bilgin toq baratura. Любой кеги олура тохры довольный хок болан кини заявление хурду даны а привет келер привет келер онтон даш назорны олдар привет келер а хатта бир екі лакны бата кайта не хич олорум бүлетте ок ток ток практически олор бен жогото каста ергөлөл деген оны өсе бийдин привет келер хаулдар булан бар Açı tuğur, benim ekilevetkileri de ol urbanit beytin soba hıgır diyen gürdü buluktak diyen tanıda. Bitnesi yap buluktak. Bitnesi hıgır diyen. O, pervanaçalini onu bilin kolora, manlık bu hana arası yapıp bilin oluk atın hana farmarka giydi bize. Bilin bulan bu kolora da bu bırpak hana takkanlarda. Bu haka joku hıgır, joku sıgır bu norot beyte bilin. Ondan arası yapabilirler de bu bırpak tak bunu. Kim de bilmez. Olu ürünge bu kentten, bu ürün kentten bilin bu hasan baran, sokon ulan, kayan baran bu Atın ürünge takıqtına, Moskva'a, atın regionlara bürpaq diyen, kolora Moskva diyen, Ayran diyen atığına turar. İnransa, Nurotun napitaga var da turar. Tuğru na Rusu ilim. Kolora tezi Coca-Cola, Fanta'n, onu bihene toğı takıqa uqtay, takıqtaq bula. Ho, alkoholi uqtar olurum. Ayran olu alkoholi uqtar. Otobot, he, biz alkoholi uqtar. Vapşe etin opsayınan bürpaq, en alkoholi uqtar. Bırtın... Ho, bırtın babullu bat. Üstü de bilet demin. Min üstü tüt katılardım. Бырпак норматив так. Ага, да, да, норматив оңорулукта. Бырпактар ордундар нормальный утак бытынан. Утак бытынан атын регионларга хакыкаттаганы. Бырпак ачу офсайнын бобордин сатамак булдыга ди. Оны те улурубут, оны дөктрин надо. Бу олох этергылы билигин бу ипи бар һәм сө крадыгын улатнырга күрәрен дә. Тәмин көрдүм. Бехе редакторым Сәрәтте ИП Борисов БМ КТБ-ндә дә ул ихин бие телефон нәстәбит. Җәре билгән рент иде бит, истәбит итә икән. Алло. Алло. Дроба. Дроба. Да, истәбит. Ага. Прямой эфирга тагысам да. Тагысам дроун, анагын истәбит. Әйен моны утырсачы да бар. Моны әйәчи да бар. Ага. Дробалар аны килде истәчләр. Talban beri istatçılara ben tam birine bu karatı gittim kuga anlan internet malta hanga yürüyen kötan geldim birige komaya gelin kattı vatım abrastı da ne kadar kadda hevin onu tam manlık beyan çok tahtın epilahtın ise de konkurrenim olarak diye kahin bir Бастакы да тунах фирма директора Уруккаттан подмена понятий. Ага, Уруккаттан Торайдагарка болган баган производство тех условий ден аратарак болот. Меха конкурентным бул батар. А утвержденный тех условий лахтын Роспотребнадзор сертификация производства ден. Олох агаях терилтага бар. Меха топтар кас он меркурий тесни знак кени мин уяя ахавын хатте анализ пын эне уяя тут таравын микробиология на содержание спирта деген ватсап өтек пут буламыз токпутым бу көстө тура протоколун ага эти протокол болбатак эти протоколун мен билинмеппин де того дейбин де Хайдах состояниялах бытыкка тибитай, да, хранениета хайдах атай, он на крышката ахаллывуту ахаллывата гасаду ден, хана таана урулла хаджилат ва фермат, да. Икихинан атайвин. Хлебопекарный дрожжаны мен туттувакпын. Молочный кислый дрожжа бар, бетигер бар. Ото тогу чуолан эйене ити итирдер ден этеллери. Эти мен этехсон барам. Эти хахырда молочный кислый брожение ден бар. Эти специалистер олар олоп. Ол сахар молочный кислый дрожжаны кэтта температурный режим кэхэлин нагына кэнян барар. Ол оны билинэвин. Но кихи бэтин утах бу дэнгэр эм курдык эхилдэхтэ утахы Элдага истеха киһи иһигер киирен көннөрө биллек соо. Ол аны жа хорок жондор хөбүлөннөр
onluk parasıyla hebilenler 200 mil 200 300 mililitre künge ihillektağın otun kisteli horoktor kihigi kihigi al 5-6 bıdıkkanı istivitkenler gösterin oksun alır. Körere açıtıgar en bulluğuna iti normatif bar buluqtaq teğine tühesi bilhağını. Onun ol normatifka epetir bir pağın ruhu hıpta. Aha, talban, manlık teğe. Biyene toq babı barta ahara naturalne teğe nada. Сурат алабыт дидданы порошоктан алуут таны хуратыр туктапы дегеге. Батта ғаны луут ғынақ үйтіптен аби жүйірімне кефир сурат туған ауы. Сәп, олын көбіт еке хақырданына аны көңдер. Бұдыққаға қайтардағына қайтарам бұран ол... Норматив көріп деп әрді сағыз. Норматив кен... Сөп төбәс бәт, тұл дейділі. Пайдей бар бұлға, дегені қойызғылықтан тақтарығыр 0 градус, онтон кене температурный режим кәлі үп олағына, мағажынларынан, покупателінен. Например, морожыны атластын де, ән ғразы тұтатына егін бұтта. Күні баға ол морожыны егін тұтан баған қора тұстан қағыма әді бақтына. Ғразы кейдектақ, әветі морожыны морозильникке тұтықтақта, холодильникке ол Урмара, бағалысты урма тюлпені, білеген манна қыртық әже әпеккен ұртығық бұт, онына әніме ханаған әтігерсіп, қыртық кәтес. Ити сағы, ән тюлпенге істен олыр оғын, бейік әстер бетін білен тюлпенге істеған дей? Урма. Тюлпенге урма бағалысты. Істеған да? А, істен. Тюлпенге урма. Ити сағырдақ терді құлыбыра, онына бәті көнерді ихке. Сахырдақ боларсы, бұрпақ бұрда сахырдақ. Бұ технологиядың бұғытынан кене бастан смес оңғылар. Оларда кене абырат, әбедер пақта, оны ұрас оны ол количество тұттын 5 бірғыны сахыр болуқтақ. Сахырын нағал баққын нақына, оларда әме онтықын тұқа стандартқа петтәуәт тұғы оңғырын тары қынсы. Көнерін тұқсы. То есть бұрыстыдық әттәққіні орғытағын. Ағағы 10 градус қырылы. Ағағы 10 градус қырылы орғытан барыңын, оны түгінде сойыт оқтаққын. Сойытағын 37-те, 36 градус қырылы сойытан барыңын, де закваскаған күт оқтаққын. Закваскаған күт оқтаққын, ән біле бұққия тұраңын, өсі әбей ол дұрожығын күтаған. Малышные дұрожыден. Бұрысты атын дұроға болмадақ. Специализированный, лефилизированный молочный дрожжи дейді. Молочный грек. Ол оны құтылдықтақ. Ол кәнеттен декіне тұрақтақ. Тұрар, бейтін тұғығығын градус тернера денгәділі кислотынан тұтақтан тұрақтақ. Оны кене ағығығын тұғығығын градуска тейдегіне, ол кәнеттен дейін кенені сойытағын, степенні хойытан барангын, де упаковкаға розлевкаға ол кәнеттен өсі насазырывайны дейін ұлтаған қаладейлікке тұмны зірге. 4-5 градус, 4 градус жауысының дұң боларсы, 4 градусқа кене қаладейлікке тұрғықтақ. Ол ғынан барын, тетен ғолылар, бұрысты технологиятын бұғардымды, ол кәнеттен кене де ән бен оңыран тағарар производитель, бұ сұрауға түхе боларын де бұғарықтақын. Дегінен сұрок бұғарыта, барыта құлыбыра білінде үйт ас ғамай түргенік борты болар астен, скоропорт ден ұчылы тәқіні әп. Кені самай түрге ұғабыта, бұрыстойдық тұрдағыны кене 36-та, 72 час ден, дегінен жағыны нағылар. Онтан промышынныңғы течүшедік пастеризация аспыт, ультрапастеризацияна аспыт, тоқтар де, оны опаковкаты чөй болаған әкенелер сұроктар ұғам берір. Хеп олата болғанда ол сұрауғын ұғырғар, кене сұрауғын ұғатан ән бен тәпчулатар болғанда ән ұрыс бұтырап надзор нүйіне ол ұнтықайғын анализге беріқтайқын. Оңыран тағыр бұл продукцияғын. Жау онына ол онына кене тұран ол қас күн тұрара хеп түбәрі, қас күнінен кене бәйтін сұвойстыбатын хөтербәкке хепке тұрара ол ұнтон тақсан кенелер де бекергетенелевет ұжы документына құлықтаққын, протокол. Бұ қолабыра 3 күн тұрғынсы, бұ 5 күн тұрғынсы дейін. Кені түйі қайдақ бұғылақты, кені ол пастеризация түн, әбетер ультрапастеризация түн, әпке тұтығылын ұңырын ұңғылығын бұрдықты болар болығына. Оты, істіған де эфирге барғын. Алло. Алло.
Ага, истевин. Ити акын эппетин İçi teknolojiyeni tutuğu heyeğe var da? Heyeğe tek условия den var. Standartı, sertifikasyon den o utverdiğinden var. Beyağıt kendi duğu kanttan ere gos standartın ılıbdu? Ota gos standartın o batak terörde beyağıta utverdiğinde o tohtak olar. Tek условиялар olar. Hem karida dekini. Hep. İçi teknolojiyeta hem tutuğular. O zaman kıratık kehi bu batak atınlık onğulları iki teknologlar ara bir devlet teknologlar bitti. Utuvizyonu kimler teknologiyalara ara çok bu batak. Atın zakon bolu da standart. Standart ara bu batak kimler bittire. Bir ara devlet standart takpot ol barata utverdiğinden barata kıratık sakar kehite bak bulun hep patamusta hagar aras kulotnasta bolar mutakay bolar doğu ki hagani ulkan ulkan toktak bolar onna kurpin kata ol onna kıratık 5-10 bırakın toktak bolar. Kehillerin kıratık pribelak. Ondan iki beş barığı nereden standart iki utüvizyonlar baraları utüvizyonlar standart olmadan kat bilgi terülte beyte çek usuluyalar. Kırarık olu bura iki bilgin çeğen ol en produksiyağın ulaşan Johnny Herren kehi toktu diye bet. Oğulur olan yerler. Ulatın erer oğulur yerler. Kenirler itirerler. Onda en ben tohan alakını. İki bu proska мен топтар упаковка утер гори бупот уа нагастартан противопоказаниялар гурулдан тороллар например кармячким за рулём он производства арафтаалы натын барбын барбын ти маттыкэп я мените мин харибитне хевестен мин конкурент күндүк көрөрө мин киннер улук конкурент күндүк көрбөп эй натын була продукция мени продуктам датын эп ди үлөн камнахам датын тобуна үлөвти мыратта ди киннер бу агай кыллаады көстү видеонор унун буллар мин киннерге конкурент болуп атакпын мин сүбилен бирекпин сөп киннерге анатром улу маны мин сү маны ити составар өсө этен бергетен этекпин нада бу бир пахат этлер Sahar var hep diye. Sahara orduk tuttular çakçı. Dolayısıyla hani kendi sahar tühünen tuttular. Hoca onun brajini de var bunlar diye. Hep diye. Onun bu lan ömünün şöyle et yakın bu arabın. Bu bırpağı sahar, bu bırpağın sahırda. Ondan bileyim bunların ehliyine hününen tuak diye. Diyabet yanırına ne diyorlar hep. Onun sahara sadece şeyden. İti ağlıklar, utaklar protipokazını. Hep diye. Bileyim iti biş bunlar. Sahırını diyebilir. Onun itemini ise tayinat yapın bağırıbın. Dolayı da hani bir utaktır bu duru bir yere tuhalak buluk tahtır. Hep diye. Onun da bu normativi yine iti kıratık kehiller diyen Allah tuha ılımat iti kefsen istebit. Hatammat Allah hep diye. Onun bulana iti bırpak diyen de ol sahırda minigas diyit nizam dili diyinen iti duru bir vurtulak hep. Сөп, аны тромболлагына эти бети метр ди холу бура ипитигер көннүрүлдөр ден, ипитигер ден. Олата пластик ихке бутикка кутулло хтак булады кайдык. Инди көп сенин тох ихтер продукция. Эти үт продукция. Эти хранитин температура тегеттан тутулта, хеп ди. Эти кине 4 градус индир, хеп ди. Эти динен эти минус градуска олок дири тутулунада. Тоодан практически мен киннер продуктларын көрөбүн. Mağınlar turallar hep diye. Ama turumun bastan ota bula toga teberite. İni yönen mağınlar ılbat bula hadi bittire. Demin ola istiyoretim bilevin. Dolayısıyla hana temperaturtun tuzsuz battar mağınlar. Bülgörde kıtanak plastika bu tıkkını toga teber hep diye. To mağınların al yatalılar. Onun bastıgı kemine baba hadi bittire. Evet, onu kakalapından kör bütüm dağını. Miha beber dağını toga eksperimentten ola hadi bittim. Mağın ıhka. Onun maksimum yer toga tebermiş bittire. Bu bağı. Onun bulunan manlık eti suro hranenie hüddak ılgas.
эти булары да надо. Э, он на те, вот он эти видите, спиртовое брожение булары. Бехас веска так стынги, а хэ бол жоқ хотон хайдақ тұр орағатай. Эти тілер де хэттоник кичас, ин чахнын ағылдар ген. Эхэ бол жоқ хайдағай. Алло, мен гіті қатшы дәрсай? Айы, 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 Analiz tutturup tut, ol tümüğünden 13 günü gömürler bittire. 13 günü hımda? Konkurenin hımbulla. Tuna direktere ette, o masığına tıkar, kala dilinlikte etedu, kala dilinlikte hok etedu. Kala dilinlikte hok bulana, 33 gradus itiyge masığına higer, 4'den 5, 5 gradus itiyen hin. O onluk temperaturaga, ehegi, например, morozunaya tupakıt ehe. Ona diyenin mağazına инсивекетин ненадлежащего качества мороженой атлаты виттен. Эйги эскетин иджар болуқатна, холодильник тақ болуқ тақы. Мен мағзынлар бар, бәм морозильный рефрижераторный масыналарнан тағауын. Специально етінлік үлліветін оға таксыватын ден температурный режима кехилбетин демин ток бар условияны бартан тухановын тутухавын оборудованием охладительлерин барта баалар ити барта тутуулган магълумна онна онна гастагы итери эппете халым ити телефонун арасында истебет истебет аха этени саха бу бириме бидендер онна гастастырдан бобулах ден биги Этикет кого-то указывает дантер работ. Оно баратон магазиннар кон магазиннары атлир магазиннар атан контролю как по ху. Ол олор го атлабуттара уже ответственность магазинов. Все, это тебе так. Оно договор буто указывает дантер работ. Ага. Вот эти какие-то хеп. Эн норматив бар было ол нормативы тут уган дуен. Тут уганлар была где. Бары утгар бир Стандарттен дегер сгучонкаға бар болуын хен. Атын омықта бары оңырын тахараллар ата ғора. Дегі да бұл бопса хатылылар әбетер конкуренлер де турайдаға күрдіктен. Сәтте, ол хенден әте тұнық компанияға Орос Патреп иддебілігер қаспен система иддебілігер Дәді түрі тұтығарай, оны тұқ техникалағы тұтығарға, еті температурный режим тұтығарға техникалағын мен білекін бары. Ұрқатан... Әйеқа жамақтанауын, бұл себәске күтті спүткер... Ұрқатан тұры дәғарын білевіт, ол ең әтерін мен олақ ұлымақпын. Сөйіп, мақтал. Береге келерттен батын мүккіт олғынан барынты себәске тақсанғыз сен санағатын әттәққіт. Оныты бүйінгін кәпсіздеге әті күрдік түміктүйір бүтер тейбіт. Білеген бары оға еккерім мүйті қалыла. Әті мағығын бәйті бұрыддақ тен болыла. Олаты оң ағыз плюс тен білелеғын үрдіңін атылатшы олаты әпетіне хегер болан қалын тағысты де. Олаты бігеға білен стандарт бар болуқтақ. Стандарт бар болғаны бігі иддерге дағаны, общества дағаны иддергер ол әме олаған орылақ Кымыска бар, кымыска бар, бұпаққа бар, оны бұпаққа хлоретіні штам оңылынағына. Оны тоқ спор соқ. Иде білге петті о. О таки кымыска тұттулары микробтары ме, в принципе, тұттулуақтарын хен. Оны технология тінейін қаяққанады. Самай сүрін ол түр. Обсыстыва қадық күтті қақтағы етінде? Обсыстыва бұғарар үліне кеттен, оны тоқылы бұра үншілер бар болақтарын оны тердек білінады. Ол контроллур, бітер бұ регулируй дур тәрілтәдерге. Мен сүлхозту, мен предту. Олар әме... Сәйдің вообще бұл түрген хоғыстық бұл барытын бұл бәбет аспытын, түрт аспытын... Астын кейі хамы главный бұл. Дұр кейі будучи поколения тұққан. Түрген хоғыстық барытын документнан, статизациялан бұл атын атын регионларға таққарға документ түрген хоғыстық оңырыққан ады. Оны түн самы сүріне атылағатшы бәйтін әпетіне әнеме дүйіқ дәғі біттен үйдөйтім, қолыбыр оның өскөтін әтикетка сұрылуып бұлағына, ол үмет лағатшы оны тұтуғары ұрдыңнар бұлады. Жа, бүгін мәккөрдәк кепсетеге бары күтігер еха мақтанамын өлжеттер бітігер, оңына көрәтшілер бітігер, әлбәк кейі санатын сұрыйды, өйетші де бар, ұтаратшы де бар, олғынан барын бұл стандарт, ол үлі бар болығына
барытан меттен орынан нұр болуға. Олғадан барын түрі таспыт қаянда бар болуқта. Құтам. Бетте түрі таспыт құрдыны.